Ал Ақмола облысында әрі көлемде ұсақ мал қырылды. Ерейментау ауданына қарасты Қойташ және Өлеңті елді мекендерінде саны 1200-ге жуық қой ешкі бір күнде арам өлді. Бұл малдар осы аудандағы 6 шаруа қожалығына тиесілі. Шаруалардың мұндай шығынға батуына ауа райының қолайсыздығы себеп болған. Температура 5 градусқа дейін төмендеп, кенеттен нөсер қатты жаңбыр жауған. Оған дейін 40-тықтан өткен малдар табиғаттың мұндай тосын мінезіне шыдамай арам өлген. Өліктілер ауыл сыртына шығарылып, көму жұмыстары жүргізілді. Айта кету керек, аз күн бұрын күннің күрт суытуынан Павлодар облысында мыңға тарта қой ешкі өлген болатын. Пат материал деп алынып, лаборатория, ветеринар лаборатория жеткізілді. Қазіргі уақытта зерттелініп жатыр. Бірақ инфекция деп қазіргі айтуға болады, ол инфекция емес, осы міне переохлаждение себебімен осындай тіркеліп тұр.